Бармысың қазақ елі? Әділ Рика телеарнасы өзінің әр жексенбі сайын тіл қордасы бағдарламасын бастауға дайын. Алдағы 20 минутта бізден бірге болыңыздар. Біз тұғыры биік Қазақстанымыздың мемлекеттік тілмен жақынырақ танысып, қазақ тілін бірге үйренетін боламыз. Ендеше достар, тілдік қорымызды байытуға дайын болсаңыздар, бастайық. Бастамас бұрын, достар, сіздерді жаңа әріптесімен таныстырайын. Бұл байқағаныңыздай Марат емес, бұл менің жақын досым, әрі қазақ тілін жетік меңгерген Жыран, Азамат деген Азамат. Рахмет, Кристина. Мен де ұлтымның тілін меңгеруге ниет еткен өзімдей сұлу бойжеткенмен жұмысты әрі қарай бастауға мен де қуаныштымын. Ендеше қаламың мен дәптеріңді дайындай ғой, жаңа сөздерді пысықтап алайық. Мен дайынмын. Ендеше, Кристина, сен дайын болсаң, мен де дайынмын. Қазақы дастархан. Қазақ дастархан, казахский дастархан. Дұрыс. Салқын тағам. Салқын тағам, холодное блюдо. Салқын тағам. Тағам, холодное блюдо. Ыстық тағам. Ыстық тағам. Горячее блюдо. Горячее блюдо. Тәтті тағам. Тәтті сладкий тағам блюдо, значит, это сладкое блюдо. Дұрыс. Ет тағамдары. Ет тағамдары – это мясные блюда. Ет тағамдары. Ет тағамдары – мясные блюда. Сүт тағамдары. Сүт тағамдары – это молочные блюда. Бәрекелді. Сосын нан жасалатын ұн тағамдары. Нан, значит, это мучные изделия. Бәрекелді. Құрт. Құрт. Құрт болып қала береді. Қала береді. Ал әрімшік ше? Әрімшік – это сыр. Әрімшік. Сыр. Бәрекелді. Тұздық. Тұздық. Соус. Көкөніс. Көкөніс, овощи. Бәрекелді, Кристина, аялдайтын түрің жоқ, жеміс ше? Жеміс фрукты. Жидек. Жидек, ягоды. Қытайлардың сүйікті асы – күріш. Рис. О, рисін. Күріш. Рис. Және тары? Тары – это проса. Және қазақ беш бармақтан кейінгі келетін қазақтың асы бар – сорпа. Сорпа – это сорпа. Бульон. Бульон. Қымыз. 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 Ну, қымыз деп қала береді. Шубат ше? Шубат та аударылмайды. Шубат. Ал қамыр? Қамыр – это тесто. Қамыр. Тесто. Құмшекер. Құмшекер. Сахар. Ал бұдан өзге тақырып құлайды ше? Баға ше? Баға – это цена. Қаржа? Финансы. Ал бәрекелді. Кристина, сен маған бір сұраққа жауап берші, осы қазақы дастархан дегенде ең бірінші сенің есіңе не түседі? Ең бірінші менің сүйікті тағамым – бешбармақ. Содан соң қазық арта, жал-жая, қымыз, шубат, бауырсақ. Жарайсың, Кристина. Қазақтың ұлттық тағамдарынан біразын біледі кетсің, хабардар екенсің. Бірақ, Кристина, ұлттық тағамдар жалпы қазақтың саналуан. Солай ма? Интересно узнать. Ендеше не тұрыс, кеттік қаламызда ұлттық тағамдарды керемет етіп дайындайтын рахат бір апарасын алайық. Рахат? А как переводится рахат? Бұл біреудің есімі? Дұрыс айтасың, Кристина, бірақ оның да екінші мағынасы бар. Рахат – это наслаждение. Все ясно. Ну, пойдем? Кристина, мен саған бір сұрақ қойыншы. Сен Украина ұлтының өкілісің. Жалпы Украинаның дәстүрімен, салт дәстүрінде қазақтықпен ұқсастық бар ма? Әрине бар. Біз де қонақты нанмен қарсы аламыз. Қалыңдықтардың көйлегіне
қызыл мата дегеніміз ашылады. Тіл көзі дәнін сақтау үшін дейсің. Иә, дәл солай. Еще у нас есть игра «Полночь», «Тығылыспақ» сияқты. Иә, бізде оны «Ақсүйек» деп айтады. Мысалы, жастар айлы түнде сүйегі лақтырып, топ-топқа бөлініп, соны іздеп ойнайды. Қызық. Ендеше келіп қалған екенбіз. Крик. Иә, крик. Как здесь красиво, прям все в национальном стиле. Ой, я безендерлиген, казах, ұлттық. Ой, өрнек нақышында безендерлиген. Кристина, мне жаққа қарай назар аударшы мұны? Мысалы, мынау қазақтың батырларының бес қару болған. Солардың мен жерде, мысалы, шоқпар тұр. Көрдің бе? Ортасында ма? Шоқпар, сонан соң мұны ал ортасында қалқан. Яғни шырауымен шайқасқанда. Қалқа деген шит, шит. Сол және ең қорғаныш несі қаруы қылыш. Сонан соңы садақ. Садақ деп аталады. Ең басты несі қарулары батырдың осылар болған. Оларсыз елесетін мүмкін емес. Ничего себе, и все это казахские батыры носили на себе? Это же тяжело. Енді Кристина, бұларсыз енді қазақтың батырын жалпы батырды қарусыз елесету мүмкін емес. Қанша ауыр болса да, шауға келгенде бұлар үлкен көмек болады. Өте қызықты екен. Это все, конечно, интересно, но менің қарным ашты. Может, со столиком присядем? Жүр. Саламатсыз ба? Біздің мейрамханамызға қош келдіңіздер. Не біздің мәзіріміз? Егер мәзір бойынша сұрақтар болса, кеңес беруге дайынмын. Тойлыбай, біз құрбым екеуміз осы қаламызға ең ұлттық ақшыда өмір келген рахат мейрамханасы келіп отырмыз. Осы ас мәзіріне келгенде біздің көмегімізге шығып түсіп көріңіз. Соған асымызға үміттесіп жіберсек. Мәзірімізде ет тағамдары, сүт тағамдары, сосын салқын, қазақтың салқын, қымыз, шұбат, көже сусындары да бар. Әрине біздің асханамызда шығыстың ұлттық тағамдары да кездеседі. Мәселен, өзбек асханасының манта, палау, шауырма және де тағы басқа кеспеге тапсырыс беруіңізге болады. Ол очень разнообразное меню. Азамат, кеспе деген не? Кристина, кеспе дегеніміз ол домашний лапша. Яғни дайындайтын адамның өзі қамырды илеп, оны кесіп дайындайды. Ну конечно, еда, приготовленная своими руками, всегда вкусная. То есть айтатыным. Айтайын дегенім, хотела сказать. Өз қолмен дайындалған тағам әрдайым дәмді болар. Тойлыбай, саған бір өтінішім бар. Осы тағамдардың әзірленуін біз өз көзімізбен көрсек деп едік. Сіздердің ас үйлеріңізге өтуге рұқсат па? Қазір рұқсатын сұрап келемін, өтуге бола ма, болмай ма? Кристина, тағам келгенше бос отырғанша біз бос отырмай ғалам тұрдан қазақтың ұлттық тағамдарын қарап көрсек қалай қарайсың? Отличный идея. Қалай терей? Қазақтың ұлттық екті тағамдары. Және қазақтың ұлттық тағамдары. Қазақтың ұлттық тағамдары. Қазақ халқы асты жоғары бағалап, қадірлей білген. Сондықтан қазақтар адам қажеттіліктерінің ішінде тағамды жоғары қойған. Астан үлкен емессің, ерді қорласаң састырар, асты қорласаң құс сұрар деген секілді ескертпе сөздер, мақал мәтелдер осының дәлелі. Қай заманда қалай айтылғанына қарамастан, халық асты құрметтеудің жолын, оның әзірлеудің көзін, ретін таба білген. Азамат, осы мақал астан үлкен емессің, қалай түсінуге болады? Это означает, что человек не выше еды? Пословица «Астан үлкен емессің» также известна как пословица «Хлеб всему голова». Кристина, жалпы қазақ халқы әуелден асты жоғары бағалаған. Мысалы, астан үлкен емессің және ерді қорласаң састырар, асты қорласаң құстырар деген сияқты мақал мәтелдер, нақыл сөздер соның дәлелі. Жалпы қазақ халқы асты құрметтеудің жолын, оның әзірлеудің ретін, көзін таба білген қашанда. Кристина, мынаған назар аударып тұрайықшы міне. Оннан жасалған тағамдар, мысалы, осының барлығы қазақ халқының ұлттық тағамдары.
Саған көп екен, жартысын да білмеймін. Сонымнан да саған таған талқан, бидай, көже, соның барлығы. Сөздің ұлттық тағамдар қазақтың. Құрт, сүзбе, оз, күт. Олар бүлген сүт тағамдары, ет тағамдары, борша дейтін, мейпалау, бағарлығы да. Ас үйге өтуге рұқсат бар екен, менімен бірге жүріңіз. Саламатсыздар ма, балалар. Біздің Рахат мейрамханасына қош келдіңіздер. Алдымен біздің ұлттық тағамымыздың ең басты тағамы бауырсақтың қалай пісірілу тәсілімен таныстырайын. Керемет ой екен. Жүр енді шығарсың. Көрдің ба, Кристина? Ана май асып тұрғасын тез-тез пісіп атыр. Және оны көп ұстамау керек. Қызып атыр, өзі күйіп атыр. Апамды өзі де істеп атыр. Бәрекелді бауырсағымызда пісіп үлгердік. Қолыңызды дет көрмесін. Рахмет, балам, рахмет. Маған да өте ұнат. Және көлемі де пішінде өзгеше әдемі екен. Бұрынбыз төрт бұрышты бауырсақтар өшет, мынанда пішіне дөңгелек әдемі екен. Өйткені жалпы қазақта қонақта қонақ ең сыйлы адам болғандықтан ең әдемісінде, дәмісінде соның алдына қоймай ма? Аразыр қазақстан национальный кухня есть салат? Әрине, қазіргі заман талабына сай неше түрлі ұлттық тағамдар да бар. Мысалы, әсіресе еттен жасалған тағамдар. Мысалы, бұл жерде біз еттен жасалған тағамда салат істеп тұрмыз. Мынау жылқының еті. Салат істегенде етті таңдап білген жөн. Төрт бұрыштап кесеміз. Кішілеу болып. Осындай. Сосын саңырауылаға алып десеңіз. Фри дейді ғой сондай қуырылған картоп. Метр. Осы үшін араластырамыз. Осы үшін. Апа, мен сізге көмектесе? Кел, кел, келе ғой. Келе ғой, көмектесе ғой. Табаққа сала ғой бәр. Кристина, шамалы жуа саламыз, көк жуа. Сосын майонез саламыз. Жуа – это лук, да? Лук. Лук ябыңыз ба? Сосын шамалы не қоямыз? Соевый соус. Осының бәрін араластырасыз. Майонез. Майонез аударылмайды ма? Аударылмайды, сол күйінде жалпыламайды. Майонез болып қала береді. Араластыр, араластыр. Кристина, қандай тамаша керемет араластырып атсын. Енді осының бәрін әдемлеп салайық. Әдемлеп тарелкімізге салайық. Керемет, апа болса, көжені ішсем, ауыл есіме түсет. Жаңа ауылда қойып ақып кеткен анамыз бер жібереді ғой мынаны. Сол кезде болса, дәмділігі шөлім қанған уақытта. Есіңе түсіп кетіп жатыр. Иә, есіме түсіп кетіп жатыр.
Көже ол қазақтың ұлттық сусындарының бірі. Апа, осы көжені қалай дайындайсың? Көжені су қайнайды, су қайнағаннан кейін тары саласың. Тары болмаса басқа да жарма саласың. Жарма салып бәрі қайнағаннан кейін тұзын, шекерін шамалы мейіз саласыздар. Одан әбден болғаннан кейін, қайнап болғаннан кейін айран қойып шамалы аштып. Көже салқын түрде салқындатып беріледі. Ал, дәмділігі сондай. Рахмет апа. Ас болсын. Кристина, жаңа көженің дәмі енді мен таңдайымнан кетпейтін шығар. Тоқтай тұрасың ба, дәл бізге ет тағамдарына келетін бол. О, бәрекелді. Қараш, мына ұнт тағамдарын бөлек жасапты. Бәрекелді. Керемет. Как все вкусно выглядит. Приятного аппетита, Азамат. Саған да, Кристина, асың дәмді болсын. Ал құрметті көрермендер, сіздерге грамматикаға назар аударуларыңызды ұсынамыз. Заттың, құбылыстың атын, сынын, санын білдірмейтін, бірақ солардың орнына қолданылатын сөз табын есімдік деп атайды. В казахском предложении именные части речи указывают на личность человека, его качество и так далее, и принимают личные окончания. Магнас нагарай – жиктив – личный. Мин, сен, сиз, ол, біз, біздер, сендер, сіздер, олар. Сілтив – указательные. Бул, сол, ол, мына, мынау, осы, оснау. Мне, әне, сонау, әнеки, ана, анау. Сұрау, вопросительные. Кім, не, неше, қанша, қай, қандай, қалай, қашан, қайсы, қайда, нешеу, нешінші, қайдан. Өздік, возвратные. Өз, өзім, өзің, өзі, өзіміз. Өздеріңіз, өздерің, өздері. Жіктеу есімдіктерінің саны аз, не бары 8 сөз. Олар мен, сен, сіз, ол, біз, сендер, сіздер, олар. Мысалы, мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Абай Құнанбаев. В зависимости от того, на какой звук оканчивается основа слова, прибавляются окончания. Мін – мін, бін – бін, пін – пін. Сын и сыз для вежливой формы. После глухих согласных пын, пын. Мысала, мен жаспын, мен студентпын. После з и ж бын, бын, мен аспазбын, мен кыргызбын. Во всех остальных случаях мын, мен, мен маманмын, мен зангермен, син, сын, сын, син, жазуши сын, син, энши сын, сыз, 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 инженер сыз, сыз, акын сыз. Для вежливой формы. Вол, без окончания. Вол, мугалим. Вол, окуши. В третьем лице. Мысал келтіріп көрейік. Мен ас пісірейін. Мен дастархан жасайын. Біз көкөністі базардан сатып алдық. Сіз шығыс асханасын ұнатасыз ба? Ол көлік жүргізе ме? Азамат,
біз бүгін қазақтың ұлттық тағамдары мен қазақ халқының қонақ күту дәстүрімен таныстық, солай ма? Әрине, Кристина. Жалпы қазақтың ұлттық тағамдары саналған ғой. Және де біз шығыс асханасымен танысқандай болдық. Дәл солай. Ал қазіргі заман дастарханы қандай? Енді қалай деуге болады, мысалы, қазіргі заманды аламыз, қазақтың дастарханына басқа өзге ұлттың тағамдары енді, мысалы, өзіміздің қуырдақ, өзбек ағаларымыздың палауы, манты, пицца, самса, тағы да басқалар бір болады. Бұның бәрін тойда, той мәзірінен кездесуге болады. Иә, дұрыс. Ал тойда ұлттық сусындардан бөлек шырын, газдалған, газдалмаған сусындарды байқауға болады, және жеміс-жидектерді де. Но это все только доказывает гостеприимность казахского народа. Қазақша айтшы. Ой, бұл қазақ халқының қонақ жайлығын дәлелдейді. Жарайсың, Кристина. Ендеше қазақтың шаңырағынан мереке, дастарханнан береке кетпесін деп бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Достар, бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Назар аударып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Келесі бағдарламамыздың тақырыбы ауа райы болады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.